Инсайдерлік ақпаратқа сәйкес, үш адамды өлтірген күдікті Тараз қаласының темір жол вокзалында қолға түскен. Өмірді ойыннан ажырата алмаған қаскөйді табуға көрші үймен дүкеннің сыртында орналасқан бейне бақылау камерасының септігі тиген. Кадрда медициналық масканы киген жігіттің дүкенге кіргенін байқауға болады. Бір 1991 жылғы жігіт бұрын Шымкентте тұрған екен, жақында ғана Таразға қоныс аударған. Ал аталған отбасының үлкен ұлымен таныс болған екеуі бірге Дота компьютерлік ойынын да ойнаған. Ұсталған азаматтың сөзінше, ол досы сатып алған қымбат компьютер процессорын ұрлау үшін үйге кірген. Алдымен ол үйді айнала шолып шыққан. Никаких не было разбоев. Үйлерінде ешқандай ұрыс-керіс болмайтын, анасы еңбекқор еді. Таңертеңнен кешке дейін жұмыс істейтін, балалары да жақсы. Анасы жалғыз асырап келді. Бізге бір жігіттің суретін көрсетті. Ұлым оны таныды. Осы жігіт мұнда тұрған. Ол уақытта менің балаларым мектепке барады. Сағат 12:45 шамасы еді. Ол мұнда тұрып аңдып тұрды. Сөйтіп үйде ешкім жоқ деп ойлап қақпадан асып түскен, алайда үйде досының анасы болып шықты. Бірақ алған бетінен қайтпаған күдікті әйелді кастетпен, ал үйіне келіп қалған досын үстелдің аяғымен ұрып өлтірген. Ісін бітіріп болған кезде үйге мектептен кіші ұлы да кеп қалған. Ол қаскөйден қашып, диванның артына тығылғанымен 2005 жылғы бала ажалдан қаша алмады. Күдікті оны да аямай, тұншықтырып тастаған. Күдікті мұндай қылмысқа Дота деп аталатын компьютерлік ойынға бола барғаны анықталып отыр. Дело в том, что на данный момент в игре количество неадекватных, злых и, откровенно говоря, деградирующих людей просто зашкаливает. Ойын ағылшын тілінен аударғанда көнедегіні қорғау дегенді білдіреді. Естеріңізге салайық, қанды оқиға 8 ақпан күні Шымкенттегі жеке сектордағы үйлердің бірінде орын алған еді. Азиза Мадияр, Шакир Умаров, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.